қазір А корпусына ақшамданған шағын іріктеу өткізілуде. Осылайша резервте тұрғандар саны шамамен 540-қа жетпек. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызметінің брифингінде мемлекеттік қызмет істері агенттігінің төрағасы Алихан Байменов мәлімдеді. Оның айтуынша, наурыз айында жүргізілген тестілеуде бір орынға 10 адам таласқан. Қатысқандардың 51% сынақтан сүрініп, 300-ден астам азамат іріктеудің келесі кезеңі әңгімелесуге өткізілді. Осылайша бағын сынап тестілеуден өтуге өтініш берушілердің саны соңғы 2 жылда 2 есеге артқан. Байқауды өткізу мерзімі де 15 күнге дейін қысқартылды. Азаматтардың уақытын үнемдеу мақсатында келер жылы электронды қызмет жүйесі іске қосылады. Онда тест өткізетін орын мен уақыт таңдау мүмкіндігі қаралған. Ал былтыр аудан, облыс әкімдері мен облыстық департамент басшыларына заң жүзінде бірыңғай комиссия құру мүмкіндігі беріліп, нәтижесінде қазір 500-дей адам кәсіби түрде кадр қызметімен айналысуда. Бізде 97 мың мемлекеттік қызметші бар. Соның 54 мыңы аудан және ауылдық деңгейде жұмыс жасайды. Сол 54 мың адамның персоналды басқару, кадр жұмыстарын жүзеге асыруда былтырғы 26 наурызға дейін 5 мың адам олардың ішінен өзінің жұмысына қосалқы жұмыс ретінде атқаратын. Яғни ол көбінесе аудандық бөлімнің басшысының қабылдау бөлмесінде отыратын қыз балаға осы кадр жұмысын рәсімдеуді тапсырып қоятын.